бізге мынадай иррационал теңдеу берілген екен сонымен бұл теңдеуді шығару үшін ең бірінші бұның мүмкін мәндер жиынын анықтап алайық сонда бірінші ескеретініміз 3 икс квадрат минус x қосу 6 үлкеніне тең нөл болу керек келесі 3 икс квадрат минус x минус 1 үлкеніне тең нөл болу керек екен ал енді бұның бірінші мына теңсіздікті яғни квадрат теңсіздікті шығаратын болсақ жалпы бұған бірінші дискриминантқа назар аударатын болсақ бұл нөлден күші екендігін көреміз. Яғни кез келген x үшін мына квадратты функция әр әрдайым нөлден үлкен екен. Демек онда біз тек қана мұна екіншісін шығарсақ жеткілікті екен. Олай болса мен бірінші бұны нөлге теңестіріп түбірлерін тау олайын. Минус x минус 1 тең нөл десек. Сонымен дискриминантымыз 1 азайтылған 4 көбейтілген 3 көбейту минус 1. Яғни бұл 13 кетен болып отыр екен. Сонда x1, x2 деп отырғанымыз 1, плюс минус түбір асты 13 бөлінген 6 екен. Яғни, қандай үлкеніне тең 0 болса, онда x тиісті минус шексіздіктен 1 азайтылған түбір асты 13 бөлі 6-дан 6-ға дейін келесі 1 қосылған түбір асты 13 бөлінген 6-дан плюс шексіздікке дейін болу керек екен яғни қазір бізде ең соңынан түбірлер шығады ой сол түбірлер осы шартты қанағаттандыра ма жоқ па соны тексеруіміз керек екен яғни бұл тапқанымыз мына берілген теңдеудің яғни мүмкін мәндер жиынын таптық ал енді келесі мына теңдеуді шығаруға кірісейік жалпы бұл теңдеуді шығару барысында көбіңіз бұны квадраттауларыңыз мүмкін жалпы бұны квадраттамас бұрын ең бірінші түбірдің астына өрнекке назар аударсақ үш квадрат минус плюс 6 келесі де 3x квадрат минус x минус 1 екен. Яғни, яғни 3x квадрат минус x, яғни екінші түбірдің асында да 3x квадрат минус x тұр. Демек, онда мен қазір осы теңдеудің түйіндесіне, яғни осы теңдіктің сол жағында тұрған өрнектің түйіндесіне көбетейін. Сонда бізде не шығады екен? теңдіктің сол жағында яғни түйіндесіне көбейтетін болсақ мына теңдіктің екі жағында түбір асты яғни үш квадрат минус плюс алты плюс түбір асты үш х квадрат 1 минус бірге көбейтеміз ғой сонда теңдіктің сол жағында не қалғанын жазайық бірден минус x плюс алты азайтылған келесі үш ик квадрат минус x минус бір ол тең бір көбейтілген түбір астындағы 3x-тің квадраты азайтылған x плюс 6 қосу түбірдің асындағы 3x квадрат минус x минус бір екен міне мынадай теңдеуге түрлендіріп алдық яғни енді қараңыздар бастапқыда берілгені мұнаны а мұнаны б деп ойласақ а минус б бұл бірге тең екен ал енді келесі мына теңдіктің сол жағынан жақшаларды ашып бір бірінен азайтатын болсақ 3x квадратпен... X-тардың бір бірімен жойылып кететінін көреміз сонда мынадай теңдеуге келеді екен ғой яғни мынадай теңдеуге түрленеді екен плюс 6 қосылған түбірдің астындағы 3 икс квадрат минус X минус 1. бұл тең алтыдан бірді минус бірді азайтатын болсақ бұл жеті деген шығады сонда міне сіздерге айтып отырғаным яғни мына бастапқы берілген теңдеуді мына теңдіктің сол жағында тұрған өрнек түйіндесіне көбейту арқылы мынадай теңдеуге түрлендіріп алдық сонымен мен қазір бұны а деп белгілейін мынаны б деп белгілейін сонда бізде мынадай теңдеу шығады ғой а минус б а минус б бұл тең бірге Келесі а плюс б бұл жетіге тең екен ал енді а мен б ға қатысты мынадай сызықтық теңдеулер жүйесіне келдік енді мына бірінші теңдеуді екінші теңдеуге қосатын болсақ екі еселенген а тең сегіз екендігі шығады сонда а ның мәні төрт деген шықты ал енді мен қазір екінші теңдеуден бірінші теңдеуді азайтатын болсам сонда екі еселенген б бұл тең алты б ның мәні үшке тең екендігі шығады ал енді қазір осыдан x ті таба салайық сонымен үш тің квадраты минус x қосу алтыны аға теңдеп алдық қой демек онда бұны мен төртке теңестіремін сонда 3x квадрат минус x қосу 6 бұл тең 16 деген шықты ал енді 16 алтыны азайтатын болсақ 3x квадрат минус x минус он тең 0 деген теңдеуге келдік ал енді қазір мына b ның үшке тең болатын жағдайын қарастырсақ та тура осындай теңдеуге келеміз оған да көзімізді жеткіз көрейік міне 3x квадрат минус x минус бұл тең міне түбірдің астындағы бұл тең үш енді теңдіктің екі жағында квадраттасақ үш икс квадрат минус x минус бір бұл тең тоғыз екен яғни тоғызды теңдіктің сол жағына өткізетін болсақ міне мынадай үш ик квадрат минус x минус он тең нөл деген квадраттық теңдеуге келдік сонда міне мына берілген иррационал теңдеудің түбірі мынадай квадраттық теңдеудің түбіріне тең екен ал енді осыны шығарайық бұл теңдеуді шығару үшін қазір мен бұны басқа түспен жазып қояйын үш икстің квадраты минус икс минус он тең нөл яғни икс бір мен икс екіні табатын болсақ бір плюс минус түбірдің астындағы бір қосылған жүз жиырма бөлінген алты деген шығады сонымен бұл тең бір плюс минус он бір Бөлінген 6, яғни бұл бірінші түбірі 12 ні 6-ға бөлетін болсақ 2 шығады. Келесі минус 5 бөлінген 3 шығады екен. Ал енді қазір біз осы табылған 2 түбір. Мұна мүмкін мәндер жейінде 10-мен жоқ ба, соны тексеруіміз керек. Ал қазір мұна түбірасты 13-тің мәнін жуықта бесеп тейік. яғни түбірасты 13-ті 13 мен түбірден шығарайын қазір Бұл жуықтап алатын болса 13 бұл 3 бүтін 6 екен. Яғни 3 бүтін ға мен қазір бірді қосып, оны 6-ға бөлетін болсам. Яғни бұны жуықтайтын болсақ, 0 бүтін 76 деген шықты. Ал енді келесі, бір азайтылған түбірасты 13-тің мәніне септеймі ғой? Бөлі 6. Ал мұнаны жуықтайтын болсақ, бұл минус 0 бүтін жү сонымен міне көріп отырғандарыңыздай екі деген түбіріміз нөл бүтін жүзден жетпіс алтыдан үлкен яғни мына аралыққа тиісті екен минус үш бүтіно үштен бес минус үштен бес бұл да мына аралыққа тиісті екендігін көреміз яғни мына минус нөл бүтін жүзден қырық үштен кіші ғой демек мына екі түбірі де мүмкін мәндер жиынында жатыр екен демек онда бұл есептің жауабы жауабы минус 3 5, және 2 деген сандар екен сонымен, мұна берілген ерациналы теңдеуді шығаруды аяқтадық.